Сәлем баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге осындай дәмді, біреулер нан салма дейді, біреулер подливка дейді. Осы аспенен бөліскім келіп тұр. Бұның жасалуы әркім әрқалай жасайды. Мен бүгін ерекше етіп сіздерге жасап ұсынғым келіп тұр. Менімен бірге болыңыздар. Бізге алдымен керекті 300 грамм ет. Мен бұл жерде сиырдың етін алдым. Сиырдың етін осылайша етіп ұсақтап турап аламыз. Ал бізге керекті бұл жерде 2 болгар бұрышын көріп тұрғандай, және де жарты сәбіз және бір қызанағымызды осылайша етіп майдалап кубиктеп турап аламыз. Қазанымызды қыздырып, ішіне майымызды құйып, етімізді жақсылап қуыратын боламыз. Ал көріп тұрғандай етіміз толықтай қуырылып, суы тартылды. Бұл жерде мен ешқандай да су құйған жоқпын. Свежий ет болғандықтан өзінің сөлінде жай отта пісіремін. Мен осылайша етіп, етіміз толық суы тартылған кезде жуамызды салдық, дәміне қарай тұзымызды салдық, және бір жарты морковымызды салып жердім. Барлығында бір минуттай қуырасыздар. Одан кейін томатымызды және помидорымызды салып, жақсылап қызартып қуыратын боламыз. Ал қыздар, міне өздеріңіз көріп тұрғандай ендігіде болгар бұрышын салып етімізбенен қуыратын боламыз 1 минуттай, және де бір 200 миллиграммдай суымызды құйып, жарты сағаттай жай отта етімізді пісіретін боламын. Бұл жерде етіміз толық уже пісті. Өздеріңіз көріп тұрғандай, ең соңынан 2 зубчик чесногымызбен лавр жапырағын салып, отымызды сөндіріп, бетін жауып қоямыз. Подлиміз мінекей дайын. Көріп тұрғандай өте дәмді. Чеснокты соңынан салсаңыздар, астарыңыз өте дәмді болады. Келесіде бізге 3-4 картошка керек. Картошканы мен осылайша етіп соломка етіп турадым. Енді бұл жерде кубиктеп турасаңыздар да болады, әркімнің өзінің қалауы. Бұл тамақтың ерекшелігі осында. Картошкасы бөлек қуырамыз майға, және де подливкасын бөлек жасаймыз. Сонда тамақтарыңыз ерекше дәмді болады. Осылайша етіп жасап көріңіздер. Картошкамызды толық турап, крахмалы кеткенше суда жақсылап шайып жуып аламыз. Табамызға майымызды құйып, қыздырып, картошкамызды салып, және картошканың үстіне осылайша етіп
1-2 зубчик чеснок саламын. Өйткені картошка мен чесноктың дәмі ерекше дәмді болады. Тұзымызды салып, картошкамызды қызартып, майға қуырып аламыз. Көріп тұрғандай қамырымызды ешқандай да жұмыртқа салмай иледім. Тек тұзбенен салқын суға иледім. Жақсылап иін қандырып, осылайша етіп қатты қылып илесеңіздер, қамырларыңыз езілмей әдемі болып шығады. Келесіде енді шұқалатып етіп жаятын боламыз. Қыздар, мінекей көріп тұрғандай қамырымызды толық жайып алдық. Енді бұл қатты қамыр болғандықтан көп ұнды да қажет етпейді. Көріп тұрғандай көп ұн да сепкен жоқпын. Қамырды кесер кезде өздеріңіздің қалауыңызша қысқа етіп кессеңіздер де болады, және бұдан да жалпақ етіп кессеңіздер де болады, 4-3 етіп кессеңіздер де болады. Мен осылайша етіп кестім. Көріп тұрғандай ешқандай да жабысып атқан жоқ. Қайнап тұрған суымызға қамырымызды енді пісіріп аламыз. Ал қыздар, міне көріп тұрғандай толық қамырымыз пісті. Сүзер алдында осылай көп мөлшерде су құйыңыздар, салқын судан құю керек. Сонда қамырларыңыз әдемі жабыспай шығатын болады. Осы менің жасалуыменен осы асты жасасаңыздар ерекше дәмді болып шығады. Өздеріңіздің пікірлеріңізбенен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Комментарияға сіздердің пікірлеріңізді күтетін боламын. Алдағы уақытта көптеген рецепттермен, видеолармен сіздермен бөлісетін боламын. Менің каналыма тіркеліп кетіңіздер және лайктарыңызды басып, өз пікірлеріңізді жазып кетуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта кездескенше сау болыңыздар. Ас болсын, міндетті түрде жасап көрсеңіздер, комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар.